Түркияның мемлекеттік ТРТ Аваз телеарнасы Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай Еуразияның жүрегі және болашаққа бастар жол атты деректі фильмдерін көрсетті. Бұл бастама халықаралық түркі кеңесінің медиа ынтымақтастық жобасы аясында іске асырылып отыр. Атап өту керек, еліміздің ширек ғасырда жеткен жетістіктерін жан-жақты қамтыған бұл құнды туындыны тек Анадолы жұртшылығы ғана емес, телеарна хабар тарататын Орта Азия, Қап және Балтық елдерінің халқыдан тамашалауға мүмкіндік алды. Сондай-ақ ұлық мерекеде қоғамдық саяси сараптамалық Детай 13 бағдарламасы кезекті шығарылымын толық Қазақстанға арнады. Студияға шақырылған қонақтар қазақ елінің халықаралық маңызы зор бастамаларына кеңінен тоқталды. Сарапшылардың айтуынша, Қазақстан түбі түркі халықтарының интеграциясына сүбелі үлес қосқан түркі әлемінің ең мәртебелі елі. Бұл бағдарламада бірінші кезекте Қазақстанның тәуелсіздік кезеңінде қол жеткен жетістіктер жөнінде баяндалып өтті. Сонымен қатар елбасының дем беруімен құрылған Түркі кеңесінің қазіргі таңдағы экономика, саясат, мәдениет, білім саласындағы жобалары талқыланды. Алдағы кезеңде де осы іспеттес жобалар өзінің жалғасын табады. Және де осындай бағдарламалар тек қана Түркияда емес, сонымен қатар бауырлас дос мемлекеттеріміз Әзербайжан және Қырғызстанда да бүгінгі күні көрсетіліп жатыр.